Үкімет басшысы машина жасау және металл өңдеу көрмесін аралады. Үшінші халықаралық мамандандырылған көрмеде отандық машина жасау саласының жаңа өнімдерін көрді. Мұнда ауыл шаруашылығына арналған техника, металл өңдеуге арналған қондырғылар, оптикалық аспаптардың соңғы үлгілері, сондай-ақ өндірісті автоматтандырудың заманауи шешімдері көрініс тапқан. Биылғы көрмеге 200-ге жуық отандық және шетелдік компания қатысып жатыр.